Еліміздің кейбір өңірлерінде алдағы күндері күн ысиды деген болжам бар. Бұл туралы Қазгидромет орталығының мамандары хабарлады. Олардың айтуынша, маусымның 20-сы еліміздің солтүстігі мен орталығында күн 30-35 градусқа дейін ысыса, оңтүстікте бұл көрсеткіш 43 градусқа дейін көтерілуі мүмкін. Ал еліміздің шығыс және оңтүстік шығыс аймақтарында бірнеше күн жауын шашынды болып, апта соңына қарай 38 градусқа дейін ысуы мүмкін. Ал еліміздің батыс аймақтарында күн райы құбылмалы болады. Жаңбыр жауып, соңы бұршаққа ұласуы мүмкін. Апта соңына қарай ауа температурасы 20-28 градус ыстық болады деп болжауда мамандар.